Ассалауму алейкум. Қазақ елі асқарлы, тұлпар езіп тастарлы, сұңқар кезіп аспанды жиналыпты барлығы. Кәрі менен жастары, аталар бер ақ бата, әжелер айт жақсанды. Осы тойға ортақ боп, қостық міне бастарды. Сойғызып жылқы қошқарды, ұсынып алға астанды. Арғын елдің баласы, Әлібектей асаба, тойларыңды бастады. Осы кешке шақырды, ағайын туыс достарды. Олай болса ағайын, дуылдатып аспанды, шуылдатып жастарды. Таяқ жерге тасталды, бүгінгі той басталды. Бүгінгі той, бүгінгі той, бүгінгі той басталды. Эй! Какой привет, такой ответ. Бүгін енді жұмыс күннен кейін де сіздерді түсінігі болады, әлгі организм еще не привык, мынандай среда, четверг кезінде той болады деп, но кәдімгідей бір шок болып тұрған сияқты көздеріңізден. Мысалы той иесі, мысалы өткенде ағамызымыз звондап солай-солай сұрап жатырмыз, тойды нешеге шақырасыз деп айтып жатырмын ғой. Сонда айтады, біз тойды сағат 6-ға шақырамыз, бірақ біздің халық бәрі пунктуальный, сен 5-те кел деді. Сосын мен айтамын, не может быть, тем более Астананың пробкасы бар, жартысы өзі ресторан іздеп таба алмайды. Вообще никогда алтыда басталмайды. Жоқ, бізде бәрі алтыда басталады деп, сосын айттым, давай аға былай келісіп алайық дедім. Егер ровно алтыда тойыңыз басталса, сол тойды бесплатно өткізіп беремін деп айттым. Содан кейін вот почему-то у меня переживание началось, кәдімгідей. Ішімнен ойлап қоямын, мә, қырсыққанда мына адамдар уақытында жиналып қалмаса жарар еді деп. Мен өз басым лично сіздерге ризамын. Сіздердің арқаларыңызда бүгін ақшамды алатын болып отырмын. Жалпы рахмет, қош келдіңіздер деп бір шапалақ ұрайық. Добро пожаловать бүгінгі тойға. Әлгі баяғыда бір соғысқа барған бір атадан сұраған ғой, енді ата соғыста батыр болу үшін не істеу керек десе, ана шал айтады, шошаңдай бермей окопта жату керек деп. Сол сияқты мынау бізге қарап, мынау өзі шошаңдап сөйлеп жатқан, аяғы қылдырықтай, мойын жұдырықтай қай бала демеңіздер. Жалпы бүгін тойларыңызды мына басқарып берейін деп тұрған тамадаларыңыз, ақан серінің елі, Біржан Салдың жері, Сарыарқа даласы, Ерке Есілдің жағасы, үлкен Қазақтың кішкентай ғана Көкшетау дейтін қаласы бар. Міне сол Көкшетау қаласынан 300 шақырымды артқа тастап, 300-дің басы қосылып жатқан киелі Астана дейтін төргі, Есіл ағып жатқан елге, сіздердей ағайындар қоныстанған жерге тойды басқарып берейін деп сол Көкшетаудан келіп тұрған жайым бар. Атым Әлібек, Арғынның баласымын. Маған бір шапалақ не обязательно, ладно. Ой, разве такой шапалақ бывает? Шапалақтарыңыз айда қаттырақ ата-аналарымызға. Енді жаңа Ергебай құдамыз шіркін қуанышпен мақтанып айтып жатыр ғой, өзі Амангелдіден бұрын мен қуанып жатырмын, менің екі құдам бар, екі құдағиым бар деп. Амангелд, ты тоже радуйся, такое счастье, у тебя вот два тестя, два тещи есть у тебя. Сондықтан сен қуанбағанды кім қуанды? Енді біз жалпы соның енді узаконить етіп, законный қылу үшін печатын басамыз қазір. Мұндай төс қағыстыру у меня в жизни первый раз, қазір историяда қалады, келіңіз. Так, сіз бұлай тұрасыз. Еще бір екеуі де бір кішкене мелкий болса жарайды ғой, сразу құшақтай салатын. Еще екеуі де здоровый-здоровый жігіттер. Не знаю, он. Вообще, мен всегда былай істететін, құданы бүйтіп құшақтастырып, я, сосын үш рет көтертетін. Мен екеуін үш рет көтерсеңіз білмеймін. Конечно, қиын болады, я. Құшағыңызды ашыңыз просто, құшағыңызды ашыңыз. Аха, андағын, я, шест бұсаңыз, түймені жартып, кәдімгідей ал. Екеуіңізді, құшақтарыңызды ашыңыздар. Құшақ. Сіз бір ұша алмай тұрған самолет сияқтысыз бар ғой, дұрыстап құшақташамыз. Аха. Сосын енді барасыз да, ең бірінші міне ағамызды құшақтайсыз да, галстуктарыңызды байлап тастайсыздар ма, бірге бір нарсу жүрген, үш рет төс қағыстырасыз, сосын Қайрат ағамызбен үш рет төс қағыстырасыз, шуыңыз потом в итоге қосыласыздар, бір рет айналасыздар, халық шапалақ ұрады, все, нарсу жүрген құда. Шапалақ, басына кеттік, жүгіріңіз, ал кеттік, біреу, екеу, үшеу, мәс, вот это талапкер, шапалақ, экшіркін, мужик, следующий, раз, два, три, теперь Данкрат, раз, два, три, ал теперь общий, мә, саған ответ, мә, ұят болды, көтер әлмей қалды, ұят болды.
Ал енді үшеуіңіз бір вообще құшақтасыңыздар енді бір шапала құрып қояйық. Әй шіркін, міне мың жылдықта болыңыздар. Рахмет, тамаша. Ал енді ой, үш мамамыз келіңіздер. Новый группа Kiss You. Сіздер, так, сіздер енді бейтек кен, сіздер құдағи бізде міне бұлай сіз тұрыңыз, сіз қыз алып атсыз ғой, я будущий міне қай ненесі, мамаң сенің будущий Динара, так, сіз бұлай тұрыңыз, аха, сіздер бұна қолды бұлай ұстаңыз, сіз мұна жақтан келіңіз, аха, қазір барасыздағы, сіз мұна жақ бетінен шүрет сүйесіз, сіз мұна жақ бетінен шүрет сүйесіз, сіз құдағи наша будет потом, ал кеттік бастаңыз, шапалақ, месте! Өтірік сүймеңіз. Шапалақ, все, мың жылдық құдағы, мың жылдық құдалар бақытты болсын. Главный, жастарымыз бақытты болып, сіздерге қызық көрсетсін. Бұдан артық не керек бізге, я? Тамаша, шапалақтап шығарып салайық. Ну, тауыққа шашқан тарыдай шапалақтарыңызға мың да бір рахмет, құрметті ағайындар. Бір жағынан мен той басталғаннан бастап, я тоже понимаем, қайта-қайта шығып аламын да сіздерге шапалақ, шапалақ деп отырмын, бірақ сейчас вам вот посмотрю, видно, не до шапалаққа қазір. Былай-былай қарап отырым, қарындарыңыз ашқан, бір қолдарыңызда вилка, бір қолдарыңызда пышақ, ауыздарыңызда салат. Ишана Көкшетаудың тамадасы шапалақ деген кезде, ана вилканы бейтін маған жібергілеріңіз кеп тұратын сияқты көрінеді. Потому что қазақ тамақ шыватқанда, вообще лучше қазақ не беспокоит екен, да? Мысалы, орыс халқы тамақ ішкеннен кейін ұйықтап алғысы келеді, тихий час деп. Немістер тамақ ішкеннен кейін жұмыс істегісі кеп тұрады. Вот қазақ тамақ ішкеннен кейін тағы да тамақ ішкісі келіп тұрады екен, де өз. Бірақ қазақтың көңілі қандай кең болса, Құдайға шүкір, міне дастарханда сондай кең. Жер бетінде қандай ел бар, міне жұмыстың ортасында той істейді. Только қазақтар ғана жұмыстың ортасында осындай үстел жайып, осындай жастарды үйлендіре беретін. Аллаға тәуба, міне біздің ел осыдан айырылмасын деп ойлаймын. Мысалы, орысқа қонақ болсаң, сала жейсің, мүң күтіп әкеледі, арақ жейсің. Қытайға қонақ болсаң, шаян жейсің, шаян ұнатпасаң, таяқ жейсің. Корейцке қонақ болсаң, итін жейсің, кәдімгі қой секілді үйтіп жейсің. Арабқа қонақ болсаң, халал жейсің. Өзбекке қонақ болсаң, палау жейсің. От қазаққа қонақ болсаң, пожалуйста, не жегің келеді, соның бәрін жейсің. Тауық жейсің, балық жейсің, қол аяғын шауып жейсің, қойдың сүйегін шағып жейсің, қорасындағы жалғыз малын жейсің, үйінде 5-6 күн қалып жейсің, еще соған тоймай қалған пакетке салып жейсің. Сонда да шапалақ ұрмайсыздар, енді маған не қыл дейсің, а? Бишілерің билеп кетті, бірін-бірі сүйреп кетті, поддержка болады ма, мына тойым не боп кетті, жанды баурап жар салыңдар, құрметпенен қарсы алыңдар, тамаданың еңбегі бар, маған да бір қол салыңдар, әй! Болт жәрді сөндір. Кейде естіп кетем мен. Бір адамдар бүйтіп отырады ғой, шапалақ соқпай, бір сонда өз-өзін далдайым. Жоқ, бұл кісілер жақсы адамдар, әлі шапалақ ұрады, әлі саған шабыт береді. Олар ұрмай отыра береді, мен де тұра берем, әлі шапалақ ұрады олар деп. Олар ұрмайды, мен де до конца тұрам, осылай шапалақ ұрады бәрібір. Қаттыра ұрады деп, қоя құтты болсын ағай. Мына өзі жалпы той қазақта той дамыған сайын, ресторандар көбейген сайын, ана конкуренция дегенде мысалы көбейіп отырады ғой. Жаңа білесіздер, мысалы беш бармақ деген дүние болады. Я өз тойдың сәні беш бармақ деп айтады. Жаңа администратор шақырып ап, маған айтады, сейчас ет дейді. Сосын мен айттым, ет по комиссии, нет деймін. Почему біз қазір ет шығарайық деп отырмын? Мен айтам, қалай почему? Еще сонау жақтан келген жаңа свежий құдалар әлі сөйлеген жоқ. Пускай құдалар тілек айтсын, сосын бірақ ет кірсін десе, маған айтады, сенің құдаларың астан үлкен емес шығар дейді. Өзім бір түрлі болып қалдым. Сосын мен айттым, тірі құдалар тұрған кезде өлген жылқы ренжімей шығар деп айттым ағайындар. Сондықтан рұқсат болса, ең алдымен мынау свежий құдаларымыздың тілегін тыңдап алайық. Жаңа аңқау адам ай сайын келетін айлықты қалайды, жалқау адам көлденең түсетін байлықты қалайды. Аттың сырын білетіндер жорғаны қалайды, шегенің сырын білетіндер балғаны қалайды. Украина Қырымды қалайды, Қырым Ресейге кіруді қалайды, Турция Россияның жағдайын ұғуды қалайды, Америка бәрін бүлдіріп төбесінен қарап бәріне күлуді қалайды. Ал енді бұларға ешқандай қатысы жоқ, біздің Амангелді күйеу баламыз жанында отырған Динарадай сұлуды қалайды, мәңгі бірге жүруді қалайды, мағыналы ғұмырды қалайды, ертең құдағы-дағыйды бақытты қылып, жақсы жанұялардың қатарына кіруді қалайды. Ал енді тойға келген ағайын свежий құдаларға аямай шапалақ ұруды қалайды десе бола ма? Ал енді
Казахстанда 16-17 облыс бар. Каждый облыстың беш бармақ паразынымы. Каждый облысте. Бірақ шын айтайын, түгел Казахстан бойынша ең тәтті ет, это Астананың еті, құрметті ағайын. Мә, қазір көресіздер, сами оцените, я объявляю. Дамы и господа, встречайте. Летающая тарелка с етом сейчас разлетится по пакетам. Ах, ет, қара ет, бәрі де керемет. Когда казах кушает ет, не знает никаких бед. Это астанинский ет, а не какой-то китайский бич-пакет. Встречайте, ет, ет, ет. Лучше для мужчины нет. Алгет гагаин, бешбармак. И жата. Бешбармак. Оу, бешбармак. Эй, бешбармак. Ойде. Бешбармағың алдарыңа ұмтылады ағайын, еті есі жан-жағыңа бұрқырады маңайын. Құдаға бас қалғаныңа жалмен жая салайын, осы тойдың болғаныңа шүкір дейік ағайын. Той құтты болсын. Қазық арта жайланып, сүбелері сайланып, ақсақалды шалдардың бәкілері қайралып, шожықтардың аузына кендір жебе байланып, кесек-кесек алдыңда ет жатады майланып. Бешбармақ, ей, бешбармақ. Күйі балаға аман келді, қарайып, қараш, ой, вот улыйып қаны қараш. Ана күлсе көздері көрінбей қалады екен кәдімгіде. Мәз боп, не күліп атсың, ты еще не знаешь, что делаешь. Аман келді, күлме, мен сен шын айтайын, сен қаз последний секундтарың бітіп атыр, білесің ба? Прощай деп атыр саған. Все, уже қаз дальше другой өмір басталады уже. Мысал көп еркектер всегда ойлайды, вот, я женюсь, потом әйелімді бұлай ұстайым деп, это все мечта. Оказывается, ең басында үйленгенде еркек пен әйел үйленгенде ең басында еркек главный болады екен. Басында. Через некоторое время уже ничья болады екен. Еще через некоторое время уже әйел главный болады екен. Еще через некоторое... В общем, түбінде еркек сол әйелін баласы болып қалады екен өз кәдімгіде. Баяғыда бір аға жеңгеміз үйленіп, сөйтсе ананың әйелі никогда күйеуіне қарсы шықпаған. Күйеу, шай қой десе, әйелі шай беріп, тамақ беріп, такай миленькая болып жүреді. Ровно 25 жыл өткеннен кейін әлгінің әйелі резко өзгеріп кетеді. Күйеу, ә десе, әйелі мә деп айтатын болған ғой. Сөйтсе күйеу айтады, де, қатын, қыз кезіңде осы мінезің бар екен, неге айтпадың десе, жеңгеміз айтады, сюрприз деген екен, да? Сондықтан мынау менің тілегім осы жастардың өмірінде тек қана жақсы сюрприздер болсын, жүгіріп жүрген бала шағасы көп болсын деп, бір шапала құрайықшы, нашым бала дейм! Бап-базар жоқ! Шала! Аман келдің ай мекен, динараға сай мекен, айналайын астана, шапалағын қай мекен? Бап-базар жоқ! Енді мына жерде қараш, қандай красавица дружка отыр, прям такая красавица, такая милая, шапалақтап дружканы, давайте на сцену пригласим! Шапалақ! Let's go! Hey! Let's go! Make it hot! Come on! Стоп, стоп! Ты не стеваться? Ты вообще знаешь, в Казахстане что сейчас происходит? Кризис. Экспо 2017 не успевает вообще. Жер сатватырмыз, девальвация. Адам нервосына тимей, нормально билеп шықшы бар. Дружка, кеттік! Ай! Ты что такая дерзкая, а? Сразу надо, вот, вообще, я вот не знаю, как вы, вообще, вот, я лично сам, вот, дружкага, вообще, ризамын. Потому что, вот, было такое случай, когда, вот, оформление делали, на оформление материал не хватило.
И она сказала, я все равно сидеть буду, дикторов снизу не видно, деп, кесип, стоп, оформление степ, стаган, гады, где. Вот, да, вот, заради Динары, вот, на что она готова вообще, вот, молодец, кеш. Вообще, как настроение? Отлично. Отлично. Той галай утватр? Что? Что утватр? Конгульги галай? Что? Курал маушлык деген жоқ па бұлай? Ну, ен, жұрттың қыздары кеті ватыр, сен әлі өтпей атсың деген сен, жоқ па? Жоқ, жоқ. О, ма, қай жақтың қызсың? Семейдің. Семей, мә, олы Абайдың жерінен келіпсің ғой, ух ты. Атың кім? Ақиыз. Ақиыз. Ақиыз па? Мен Ақиыз деген атты бірінші рет көріп тұрым да? Мен вообще иістің ақ болатын бірінші рет біліп тұрмын бар ғой. Шок болып қалдым да кәдімгідей. Молодец, Ақиыз. Кел. Ой, Ақиыз. Ақиыз, плиз деп қойым. Енді ортаға ой, қошқар деппін ғой. Қошқардай дружок, шапалақ. Где? Вообще молодежь, поддержка. Ай! You be my glory, I be your rice. Name is PS. Wow, I'm gonna make it. Know it. Уже? Екі пакет продукты мен кетіп баратырай.